Сәлем баршаңа! 13 декабрь күні Қалайсың kz-тен маған касса 24-ке өткендегі аударған 2095 теңге балым түсті. Өте жай қимылдайтын сайт екен, бірақ сонда да түсіріп берді. Алғысым шексіз, рахмет осындай мүмкіндік бергеніне. Әрі қарай келешекте жақсы видеолармен бөлісетін боламын. Каналға тіркеліңіздер міндетті түрде. Бірақ мына касса 24-тен идентификациядан міндетті түрде өтіп қойыңыздар. Бірақ сұрақтарға жауап бере беріңіздер. Бұл касса 24 арқылы сіз кез келген коммуналканы төлей бересіз, единица саласыз. Өте ыңғайлы платформа. Күндеріңізге сәттілік, дендеріңізге саулық тіледім. Тағы бір айта кететін жайт, мына касса 24 туралы мен тағы да бір видео түсіріп өтетін боламын. Тіркеліп кетіңіздер.